Бүгін бағанадан бері бір кездесуге бара жатырмын. Кіммен деген ол, әрине, осы кісімен. Басқа Басқа кіммен кіммен болуы кездесемін? мүмкін? Сол жақсы отырыстан кейін жаймен малышты алып кетіп, үйге шығарып салайын деп жатқан жайым бар. Демалыс күндері сәтті өтсін, жандарым, аман болыңыздар. Тәтті иіс. Ұстағанымыз видеоға түсіріп алыппыз. Тоқтармен жильцаның видеоны ашқан ғой. Нормально. Нормально. Иә. Кімнің кроссовчигі? Телефон ұстап тұрған адам бар. Сәл артыр, сол адамдікі ол. Ой, дейді. Қайырлы күн, қайырлы кеш барлықтарыңызға! Біз бүгін съемкаға келіп, фотосессия жасап, енді қайтып бара жатырмын. Достар, менде керемет жаңалық бар. Өздеріңіз жаңа байқаған боласыздар, бітіруші түлектерге арналады ол. Келесі стористарды жіберіп алмай көріңіздер. Достар, Алматыда боран, бересіңдерші, қарап даусымда. Есік ашылмайды.